Олимпиаданың 11-ші күнде шаршаланға боксшыларымыз Сәкен Бибосынов пен Закир Сафиуллин шықты. Кездесу Сәкен үшін сәтті болып, спортшымыз жартылай финалға жолдама алды. Елуеккелігі дейінгі салмақта бәсекеге түскен Сәкен Бибосынов, испандық Габриэль Эскобармен жұдырықты үстіріп, оны 3-2 есебімен жеңді. Шаршаланға сенімді шыққан былғары қолғап шебері алғашқы раундта қарсыласын нокдаунға жіберді. Енді оның келесі жекпе-жегі 5-ші тамызда британдық Джалалома Яфаямен өтеді. Еске сала кетейік, бұған дейін жерлесіміз Қамшыбек Қоңқабаев олимпиада медаліне кепілдік алса, бұл қатарға бүгінгі жеңісімен Сәкен де қосылды. Дегенмен бұл күні шаршаланға шыққан Закир Сафиуллин австралиялық қарсыласын есе жіберді. Олимпиаданың 12-ші күнінде спортшыларымыз велоспорт, еркін күрестен, байдарка мен каноэ есуден сынға түседі. Сондай-ақ күні ертең жергілікті уақытпен 11:18-де рингке жерлесіміз Қамшыбек Қоңқабаев шығады. Сыр саңлағының қарсыласы американдық Ричард Торрес бокстан ел құрамасының капитанына жауапты кезеңде асығың алшысынан түссін дейміз.